Ғажап, керемет. Иә, құрметті көрермен, бізде студияда қонақта Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегерлері, композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Төлеген Мұхамеджанов және де әнші Қазақстан Республикасының халық әртісі Нұржамал Үсенбаева қонақта. Қош келдіңіздер. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Төрлетіңіздер. Төр өздеріңіздікі. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Көңіл-күйлеріңіз. Кішкене жоғары шын. Өте беріңіздер. Бүгін мына енді 15-ші сәуір Қозы-көрпеш Баян сұлу ғашықтардың мерекесі деп таңертеңнен бері көрермендерімізді құттықтап, өздеріңіздің ыстық ықыластарымызды білдіріп жатырмыз. Бұл мерекемен сіздерді де құттықтаймыз. Рахмет үлкен. Иә, енді өзіңіз сахнада Жібек өмірдегі Төлегеніңіз, иә? Мен соны қана айтамын да, неге қыз Баян сұлу мен Қозы-көрпеш, неге Төлеген мен қыз Жібек емес? Енді ол халық арасында солай аталып кеткен екен. Әзілге. Иә, дәл осы күні мына жастар, әсіресе қыздар, жігіттер өздерінің бір-біріне деген мына махаббаттарын, сезімдерін білдіріп, кейбір кезде тіпті мынау үйленуге ұсыныс жасайтын жайттар дәл осы күні жиі кездеседі. Жалпы сіздердің бір атап өтетін немесе отау құрған күнді атап өтетін бір ерекше дәстүрлеріңіз бар ма? Енді әлде әр күн мереке? Біздің әрбір күніміз дәстүр. Өйткені онсыз болмайды. Ол жалпы екі адам қосылғаннан кейін ол енді өмір бір күнмен санал бітпейді ғой. Сондықтан бүкіл бірге келе жатқан күндеріміз, жылдарымыз
олардың барлығы жалпы екеуміздің бір-бірімізге деген сезіміміз арқылы, көңіліміз арқылы. Гүлденет десен аз болмас, өйткені адам жанындағы серіктесін, егер де күнделікті ерекше бір сондай бір сезіммен, ерекше бір жанының бір ерекше көңілімен қабылдамаса, онда өмір қызық болмайды, өмір әдемі болмайды. Сондықтан әрине бүгінгі мына жастарға айтайын деген мен жалпы енді кішкене өмірлік тәжірибем бар ғой. Оларға тілейтінім міндетті түрде бір күн мен сезімдеріңізді шектемеңіздер. Сіздердің махаббаттарыңыз әр күн, әр сағат сайын толы болып, сол махаббаттарыңызды жасырмай көрсете біліңіздер. Шынымен де енді бұл өнер шығар. Кейбір адамдар жақсы көруі мүмкін, десе де оны былай көрсете алмайды, айта алмайды. Оны одан қорықпау керек. Жалпы сезімді көрсетуден қорықпау керек. Өйткені егер де бір күні сол сезімді айта алмай көңіліңіз толмасаңыз, сонда айтасыз, әттен-ай деп, әттен-ай деп. Сондықтан міндетті түрде ол сезімді ары қарай жасырмай, неғұрлым ақтарып, неғұрлым көрсетіп, сөйтіп өмір сүрген дұрыс секілді мен үшін. О, міне, мен үшін ең маңызды таңды жақсы қарсы алу. Мысалы, біз таңертең тұрамыз, бір-бірімізді құшақтап дегендей сүйіп, жақсы күн тілеп. Өйткені таңды қалай қарсы аласың, күнде сондай жақсы болады деп ойлаймын. Сондықтан ең жақсы дәстүріміз осы деп ойлаймын. Тамаша, енді осы ретте мынадай бір пікір бар, мен сұрағым келеді өздеріңізден, әсіресе махаббат, екі жастың бір-біріне деген ынтық сезімі 3 жыл ғана өмір сүреді, одан кейін мынау быт деп жатады ғой орысша, күйбең тіршілікпен кетеді де барлығы жайына қалады дейді. Осы пікірмен келісесіздер ме? Мен өз басым келіспеймін, өйткені міне біз Нұржамал екеуміз 40 жылдай бірге өмір сүріп келе жатырмыз. Шынында ол адамның өзіне байланысты. Мен мысалы жалпы былай кейде ойлаймын, бұл өмірде бәрі өтпенді, өмір өтпенді, мен есімнен кетпейді. Нұржамал екеуміздің анамыз өмірден кетіп бара жатқанда, сол қоштасқанда мен отырдым жанында қолын ұстап. Сөйтіп анамыз біздің мәңгілік сапарға аттанып кетті. Сонда бір қимастық сезім болады да. Сол қимастық сезім әрқашанда сізбен бірге болу керек. Мен сондай сезімге кейде ой салғанда ойлаймын, жоқ, сондықтан міндетті түрде сол сезім арқылы бір ерекше бір көңілді білдіргім келеді. Қазір сенің жаныңда, қазір әлі бірге жүрміз, бұдан артық не керек? Сондықтан міндетті түрде осындай бір көзқараспен өмірде бір-біріне қарауларың керек. Ал бір күні Құдай біледі, бәрі аяқ астынан болуы мүмкін. Сен сонда өкінесің бе, өкінбейсің бе? Осындай бір сезім болу керек. Сондықтан әлгі жалпы қазақтың да бұрыннан келе жатқан жақсы сөзі бар. Жақсылықты адамның тірі кезінде айтындар, жанында жүргенде айтындар. Көзі тірісінде. Иә, көзі тірісінде. Сондықтан осындайдан ешқашанда қашпаңыздар. Өйткені махаббат деген адамға берілген ең керемет Алла Тағаланың берген қасиеті. Сол қасиеттен қашпаңыздар. Неғұрын жақсы сөзбен әйел адам әрине құлақпен сөйлейді ғой. Оныңыз рас. Тек қана ер адам емес, еркектер де жақсы. Иә, ер адам да солай ғой. Бірақ сол құлаққа көңіл бөліп, сол құлақ арқылы сүйіспеншілігіңізді білдіріп тұрыңыздар. Иә, жақсы отбасы болу үшін, отбасы болу үшін мен ойлаймын, өмір бойы еңбектену керек. Екі жақ бірдей, иә? Иә, екі жақтан еңбектену керек. Қадап айтыңызшы. Иә. Өйткені өмірде барлық нәрсе болады ғой, иә? Рас. Қуанышта болады, өкінішті болады, әртүрлі сезімдер. Сондықтан жаман сезімге, эмоцияға жол бермеу керек. Әрине, бәрі бола береді. Бірақ олмен тез күресіп, көңілді болу керек. Сонымен бірге кешірімді көзқарас болу керек. Міндетті түрде кешірмесең, егер де сен мынау барлық, мысалы мен егер өмір бойы Нұржамалдың кейде маған бір... Маған көрсетіп жатыр. Кейде маған қоқанды айтты, жасырдым жоқ, онда әйел адам болғаны. Айтып қалыңыз бәрін. Мен сонда кейде ойлаймын, бірақ соны шайып жуу керек. Шайып жуу керек. Ал егер де сен сақтай берсең,
бүйтті сүйтті, айтты, аны жол айтты, мінет ағы айтты, бүйтті сүйттесіп, оның бәрін сақтай берсеңіздер, көп, өсе береді, өсе береді, өсіп барып, содан кейін бір шайтан қайналады. Сондықтан ондайдың бәрін шоу жайу керекті, жалпы... Керек кезде байқамай қалу керек. Әрин, әрин, мен сондықтан біздің өзіміздің аны жолды бір айтқанымыз бар, өзіміздің бір... Осындай да сөзіміз бар, таможня дейміз. Таможня дүмін өті көріп қой. Таможня дүмін, сонан кейін бір-бірімізге саусақтарымызды береміз. Саусақтарымызды бергенен кейін. Мерис-мерис дейінде. Солай достасыз тарап. Онсыз болмайды. Өмір деген әртүрлі жағдай болады ғой өмір. Жақсы. Көрсетіңізші жаңағыңызды. Қазір дәл қазір бізді тамашалап отырған көрермендеріміз бар болса, бір-біріне қырғиға баққара болса. Жоқ, міндетті түрде. Осындайдан қашпаңыздар. Бұл жеңіл-желпі бір нәрсе секілді болып көріп, бірақ бағанаға өкпіңізді шайып жүріп жібересіздер. Тамаша. Бұл керемет нәрсе. Енді осы ретте өздеріңізге тілегін білдірем деп хабарласқан көрерменіміз бар екен, желге қосайықшы, сұранып тұр. Қайырлы таң, сәлематсыз ба? Қайырлы таң. Алло, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Таң Шолпан бағдарламасы. Қайырлы таң болсын. Жалпы бүгінгі мейрам құтты болсын. Жалпы Төлеген аға мен Жамал атайға қарап өте қызым. Жалпы тұрмыс құрғанына жарты жылдан асты. Жолдасына әлем айтып отырамын сіздерге. Негізгі сұрағым, енді отбасы болғаннан кейін сіз аяқ сылдырламай тұрмайдық. Сіз бізге кім бірінші бесте суға әрекет еткен дұрыс, отбасы берекесін қалай сақтап қалу керек деген сұрағым. Рахмет. Бізге де сіздер махаббаттарыңызды берсіңдер. Әумин. Жақсы. Я енді сұрағын естілді ғой, я? Жолдасымен кішкене араздасып қалған екен көрерменіміз. Осы ретте кім бірінші кешірім сұрау керек? Және де бір ақыл кеңестеріңізді айтсаңыздар дейді. Бұндайда... Менің ойымша ер кісі. Жоқ. Ер ойымша бірінші. Ал, бір екіге жарылды. Жоқ, мәселе де әрине ер адам бірінші қадамын жасау керек. Бірақ бұндайда әлгер егесіп, сен бірінші, мен бірінші деген болмау керек. Неғұрым, әрбір қадам жақсылық қапарса, қорқпау керек қой. Мен әйел адам, мен ондайға бармайым, мен ер адам, мен ондайға барамын, мен намысым. Намыстан арғарай аттап өту керек қой. Әрбір адамның намысы бар. Бар, бар. Орыстар бекер айтпайды ғой, не бойтесь наступать на горло своей гордости, своего достоинства. Содан өту керек, қорқпау керек. Адам өзінің мен деген сезімін артқа қарай кішкене жасырып, өйткені ортақ нәрсе бар, ортақ махаббат бар, ортақ өмір бар, ортақ бала бар. Сондықтан бұл арада міндет түрде барлық бағанағы болып жатқан қиыншылықтан бір жақсылық табу керек. Міндет түрде жақсылық бар. Сіздер араздасып жатқан кезінде ең керемет бақытты күндеріңізді, сағаттарыңызды еске алыңыздар. Соны қайтадан сүріп кеткендей өмір сүріңіздер. Ол жалпы адамның психологиясы қызық қой. Біз енді біраз жасқа келгеннен кейін осындай ақылды айтуға кереметпіз. Бірақ осындайды басымыздан өткіздік қой. Әлі де өткізіп жатырмыз. Ойламаңыздар, арамызда қырғын бірі әрине осы күнге дейін де болып тұрады. Онсыз болмайды, ол өмір қой. Сондықтан міндетті түрде адам өзінің пейілін, өзінің көңілін көрсетуге қорықпау керек, көрсету керек. Сол арқылы әдемі әсем өмір сүресіздер. Өйткені адамның, мен мысалы, Нұржамал екеуміз пандемия кезінде 8 ай тұрып қалдық Түркияда. Келе алмай қалдық, бәрі жабылып қалды. Сонда 8 ай екеуміз ғана бір-біріміздің күні-түні біргеміз. Сонда адамдардың осылай екі адам бір-бірімен күні-түні 8 ай өмір сүргенде үлкен емтиханнан өтесіз. Сонда мен... Құрсыған жоқпыз. Шын айтқаным, біздің махаббатымыздың ерекшелігі, біз үшін өте қымбаттылығы сонда белгілі болды. Өйткені 8 ай бірге жалпы не қонаққа бармайсың, сен саған ешкім қонаққа бармайсың, анда бармайсың, мұнда бармайсың, қамалып қалғандай болдық та. Бірақ сүйікті жұмысымызбен айналысқанымыз музыкамен. Содан кейін, бізде тағы да бір не, мен енді әншінің күйеуімін ғой. Әншінің дауысын есту, распевкаларын жасағанда, ха-ха-ха-ха деп распевкаларын жасайды, соны тыңдау, күнде ән тыңдау.
ол да бір шатқанда бақыт. Бір жағынан бақыт та ол, емтихан. А, солай ма? Иә, бұдан да өтуің керек қой сен, иә. Терезені жабуың керек, есікті жабуың керек, сквозняк болмасын. Жағдай жасау керек. Түрде бір-бірімізге жағдай жасамасақ, сондықтан Нұржамал да мен мысалы отырсам, Нұржамал мен барлық жағдайды жасаймын. Міндетті түрде композитор мырзаға. Ер адам мен әйел адам бір-бірін қолдау керек. Қолдан келгенше. Ағай, енді Нұржамал апай жаңағы көрерменіміз екеу ара бір-бірімен ыбырласып жаңағы жақсы бір келісімге келеді деген ойдамыз. Уақыт бөліп дәл осы ғашықтардың мерекесінде бізге студияға келгендеріңізге мыңда бір рахмет, махаббаттарыңыз баянды болсын дейміз. Енді тікелей эфир өздеріңіз білесіздер, уақыт кішкене шектеулі. Аға, осы сәтті пайдаланып өзіңізді тағы да бір тамаша композицияңызды орындап берсеңіз. Рахмет. Атаңызға айналған махаббат бекетін. Айтпаңыз, иә, мен анау есімнен кетпейді. Мен Алматыда Фараби университетінде кездесудемін. Оларда енді 2000 адам сиятын залдары бар үлкен сарайда. Сонда саясаткер ретінде сенатормын ғой. Ана нәрсені айттық, мынаны айттық. Содан кейін бір уақытта инструменттер бар екен, отырып мен осы махаббат бекетінің музыканы ойнап едім. Бағанағы жастардың барлығы 2000-ға жуық жас қой, барлығы тұрып маған қол шапалақтағаннан кейін мен ойладым, е, бұл ән махаббаттың символы ма? Міне символы. Енді махаббаттың символын ойнауға бір 1 минут уақыт қалыпты ағайын, рұқсат болса. Жақсы. Жіберейік қазір.